Мақат ауданында Астана қаласының 20 жылдығы мен Атырау облысының 80 жылдығына арналған волейболдан ерлер арасында жарыс өтті. Аудандық жастар ресурсты орталығы ұйымдастырған турнирге аудан кенттермен қатар көршілес Қызылқоға ауданынан келген 5 команда бақ сынады. Спорттық бұқаралығын арттыру және салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында өткізілген тартысты бәсекеде командалар шеберліктерін көрсетіп, ойыншылар үздік қорғаушы, үздік ойыншы, үздік шабуылшы номинацияларында ие болды. Жеңімпаз командаларға ұйымдастырушылар жүлделі орындарды табыстап, дипломдармен марапаттады. Астана 20 жылдығына орай Мақат ауданында өтіп жатқан ерлер арасында волейбол жарыс ұйымдастырушыларына үлкен алғыс білдіреміз. Жарыс өз нәтижесінде жақсы өтіп жатыр. Мен мына Сағыз құрамасының командасын осындай жарысқа келіп қатысып жатыр. Өз командама да жігіттерге де бәріне сәттілік тілеймін. Жарысқа қатысушылардың бәріне сәттілік тілейміз. Жеңіс күндеріміз көп болсын. Осындай ұйымдастырушылар алдағы уақытта да үлкен жарыстар ұйымдастырып, мына жастардың болашаққа деген көзқарасы осындай ұйымдастыру жарыстардың арқасында жақсы дамиды деп ойлаймын. Ауданымызда Астананың 20 жылдығына және Атырау облысының 80 жылдығына орай волейболдан ерлер арасында облыстық жарыс өткізілуде. Сонымен қатар бұл жарыстың мақсаты жастар арасында спортқа деген қызығушылықты арттыру, сонымен қатар салауаттылықты насихаттау мақсатында өткізгелі жатыр. Жарысқа қатысушыларға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта бұл спорттық жарыстар жалғасын таба береді.